Исәнмесез, Яңа ғасыр каналында Татарстан хабарлары тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Шығарылышының төп темалары. Республикада оқытушылар һәм ұстазлар елінің тантаналы ашылышы узды. Бізденхана иң мәртебәле олы хөрмәтке лайық кызмет. Мұғалімнер үзләре бұл елдан нәрсә көтә? Гүлнәс Сәйфетдинова. Бүгін этне готарлап атқан, әйртеге кішілерге ташланмаз деп кім әйтә ала? Бірі екінші случайда балада болырға может. Мына если сен бір өзің болсаң, мына мен ол балалар ничек спасу? Родина тұрақ комплексында тұрушылар хәзір Алабайдан қорқып яши. Усал үттен ничек сақланырға? Толырақ Алия Сабирова. Алдыңғы қарашлы студентларының идеялерін тұрмышқа шырға, хәмілға хәр яқлап, ярдәм итерге керек. Мәселер ойлап табалар оқу яқындан, андары тұрмышқа ұйыштыра башшылар, ал бір сәне керек тұр. Андары енді, я өлім қалында қалыра керек, я макрудылыра керек, я нәсілер керек. Бұй нәрште нинді іш алып барлы, хәм бүгін Рустам Минхановқа нинді идеялерін тәқдим еттілер. Бұлар хақында толырақ Илдар Сафиуллин. Капиталь төзекләндерілген йыртлар соны кимерге, әмінә бошқарылған ішлерінің сифаты ортырға мүмкін. Біз бұл спесікні қазір тулыландырдық, әм шушы тулыландырын нәтижесінде біздің түзіліште ремонт үшінде қатнашушы организацияларға оңай шарттар бола. Бүгін Дәулет Советі комитеті тоғын нинди қорарлар қобыл итті. Бұл хақта Алия Хайретдинова. 2023 йыл Россияда оқытушылар һәм ұстазлар йылы деп игълан ителгән иде. Бүген Татарстанда ул тантаналы төстә ачылды. КФУ-ға республика җитәкчелеге мөғәллимнәр, мәктәп директорлары, мәгариф идарәләре башлыклары җыелды. Әлеге елның үз символы бар, аның үзәгендә пеликан кош тора. Ул буыннар бәйләнешен белем бирүдәге бай традицияләрне гәүдәләндерә. Оқытушылар йылы вакыйгаларга бай булачак. Гөлнәс Сәйфетдинова дәвам итә. Кунаклар бүгін КФУ-ның филология институтына жиылды. Нәкбирді ұстазлар болашақ оқытушыларына әзірлейді. Республика рейсі ұқойыр түшенлігі білен таныша. Біз қар тапшыруда ешшімілер хәм ешлер үшін актуал болған темаларға татар тілінде фикір алышабыз. Ешлер Шулай Дулқын студиясында шығылләне. Рустам Минханов қабирді тілін үйрәні, текст аналитикасы, лингвистика бойынша проектлар, фәнни жиынтықларыны тәқдим еттілер. Спираль бойынша әйләнәләй, әлләмәл Құрән, қаляқал инсан, Әйе, ортадан спираль бойынша Құран-ы Кәрімдә ол 2-3 бит алып тұра. Гүлназ Исмәғилова инде 10 ел ғарәп каллиграфиясы белән шөгыльләнә. Сәнгатьнең бу төренә башкаларны да өйрәтә, төрле күргәзмәләр оештыра. Бик кызыклы сәнгать төре. Юкка гына хәтта Пабло Пикассо да мин шушы ғарәп каллиграфиясы сәнгате булуын белгән булсам, рәсем ясамас идем хәтта дип әйткән заманында. Залда мөгаллимнәр, остазлар, халык укытучысы исеменә лайык мөхтәрәм кешеләр Татарстанда мәгариф тармагына иштәлек һәм матди яктан да замана мәктәбен булдыру эшенә зур игътибар бирелүенә сызыклый республика рәисе Рустам Минханов белем бирүнең сыйфаты, фән үсеше, яшь галимнәр быел да игътибар үзәгендә булачак ди. Сездән хана иң мәртәбәле олы хөрмәткә лайык кызмәт. Чөнки сез киләчәгебезне бизнең нигезен саласыз. Сезгә бик зур рәхмәт булсын. Тантанада видеолемте аша барлык районнарда катнашты, кутлау сүзләрен Россиянең мәгърифәт министры юллый. Бу ел тәрбиячеләр, укытучылар балаларга йөрәк җылысын өләшүчеләргә багышлана. Зур казанышларга юл мәктәп бусагасыннан башлануын беләбез. Бу елда мөгаллимнәргә һәр яклап ярдәм күрсәтербез. Масштаблы фестиваль, форумнар, укытучылар атналыгы, күп санлы чаралар билгеләнгән. Сезне аларда актив катнашырга чакырам. Сәхнәгә халык укытучысы Камария Хәмидуллина чакырылды. Кулында әлифба. Аның авторы үзенең укытучысы Сәгыйт Вагызов турында истәлекләре белән уртаклаша. Шулый остазның укучысы булуым белән горурланам. Сәлә ялалады изып кабызган утны, ялкынны сүндермичә яши алуым белән үземне бәхетле саныйм. Бүген залда нәселләре белән мөгаллим гаиләләр. Чистайдан Гиззатуллиннарның уртак эш стажы 300 елдан арта. Әтидәсен дәвам итеп киттем, Алабуга педагогик институтына, аннан соң Сеңкәш килде, аннан соң Мәкәш килде, аннан соң Дуайрын Сеңкәш килде, менә хатыным укытучы,
Бүгін барлық шығышлар оқытушылар құрметіне. Рустам Миңнаханов фидақар қызметі үшін хамтастырының 100 еллігі медальдарын тапшырды. Бүгін менің яратқан оқытушым фотоархив акциясы да башлана. Ел ақырына қадар түрлі бұғын оқытушыларының фото базысы тұпланашақ. Оқытушының жәмғиет қашындағы статусын көтеру, аңа білімін көтеру үшін шартлар тудыру, аның іш орындағы шартларын яқшырту, аның іш хақын нихайет қарау, һәм нихайет ата-аналар қашындағы статусын көтеру дәулет күшінен келе тұрған іш. Бұл елінің башлар алдыннан енді көп ішлер ішінге еді, мәктәбілер түзілі, бақшалар түзілі. Аннан соң яшьләрнең хезмәт хаклары турында сүз алып барыла һәм кемнәк барда. Икенче яктан менә бу студентлар кабул ителә, алар укыйлар, алар мәктәпләргә җибәрү буенча эш алып барыла. Үзләренең кешеләрен биреп эшле башлыйлар икән һәм шунда төпләнеп калалар икән, моннан да зур бәхет мәктәп өчен зур табыш юктыр дип уйлыйм мин. Быел остаз белән ашык әңгәмә проекты башлана, ул балалары югары уңышларга ирешкән укытучыларга багышланачак. Россиянең педагогик династияләр проекты буенча андый гаиләләр турында электрон тупланма булдырылачак. Рөстәм Миңнаханов бүгенге чарадан фотолар белән социаль челтәрендә уртаклашты. Һәрберебез үзенең тарихи мәдәни мирасын сакларга тиеш, безнең яшьләр яхшы үрнәк күрсәтә дип язган. Сайфетдинова, Лесен Саитова, Яңа ғасыр каналы. Одна охрана республикада суытащак. Синоптиклар форазы бойынша йолларда минус 20 градусқа қадар солқын күтілі. Мұны Татарстанда атмосфера басымының юғары болу білен бейлі бұңғаталар. Орыны білен гіне қор яуашақ. Хазір республиканы күнеоқтан келген циклон қоплап алған. Келесі үш тәулікті хауа тұрышы өзгермейшек. Қор, буран, температура минус 7-9 градус тересі. Қозанның Родина тұрақ комплексында шушы күннерді қорқынышға әлкеліп шыға, Олабай урам ортасында бір етіні бұтарлап ата. Бұ көрініш видео көзету камерасына әліккен, Йозманы соңырақ социаль шелтерге қойғаннар. Онда бір ерінің етлеріні ораларға тұрашуы әмі бұлдыра олмауы, әйкінші кішінің біраздан Олабайны олып кетуі көріне. Оланың хұжасыдыр, ет ерінің әміріне бойсына деп яза халық. Бүгін ет етке ташланса, ертеге кішілерге хұжым етерге мүмкін бет деп шоңсуға бұт ереді ешушілер. Мұндай халерге кімшік қоя тиеш сұрауға жауапны Алия Сабирова іздеді. Уникенші февраль түнгі үш бұ кадрларда Қозанның Совет районында келіп шыққан қорқыныш хәл. Олабай бір итіні қуып тұта, хәм шунда оқ дерлік бұтарлап ата. Видеодан көрінгенше итлер янында машинада тұқты. Оннан шыққан ират Олабайны қуып жіберер гәтілі, әмі бұлдыра алмай. Усал Олабайның құрбанын сыңырақ ветеринарға алып баралар, тек ердем ете алмағаннар. Хайванның ішкі органдарына зор зиян келген. Табиблар итке йықлатып ғымырын үзе тұрған мақсус препарат берерге мәжбүр бола. Бұл 15 минуттан соң видео көзету камерасына ләккен көрініш Олабайны бір ир сәнәғәт зонасына таба алып кете. Усал ит оның әмірлеріне бойсына, Олабайны мұйыншағы да бар. Бұл ир итнің хұжасыдыр. Социаль шелтерлерді халық шулай деп яза. Интернеттағы роликтан көрінген Олабайның итке хұжум етуін бұл видео көзету камерасы яздырған. Әлігі хәл нәк мінә шушы орында болған, бұл тұрақ комплексінің үзәгі деп айтып бола. Янәшеде балалар бақшасы да бар. Шушында оқ балалар мейданшы орнашқан, коляскы білән еруші әнилерді шоқты. Этлер бик көп йөри менә промзонадан инде, и янына шобалар алар. Ола белән куркыныч инде кеш белән асыпны йөрергә. Алабайны үзем күргәнем бар, бар, ул шунда яши охранниклар белән. Җәмәгать транспорты тукталышына барганда Алабай гел ирип кала ди Зөлфия Бектимирова. Аның сүзләренчә бу эт сәнәгать зонасын саклый, бу ханым балалары өчен куркып яши. Бірі екінші случайда балада бұлырға может. Мына есі сен бір өзің болсаң, мына мен ол балаларын енші қыспасу. Үсілеріне мені бұятырсың. Біздің ижат түркімі әлігі орында ішілеген уақыттағына да сәнәғәт зонасы территориясында екі ит үйірді. Бірсінің құлағында чип табар. Жерлі халық сөздерінше урам итін бұтарлап ташлағаннан соң Олабай юққа шыққан. Лиграганы яқындағы йыртларының іскі қатларында ешеушілер терезеден көргелеген. Телеграм-канал чатында язғаннар еді, то, что кімдір терезеден көріп, то, что после этого случая шул этіні алып кеткеннер шул промзонадан. У как сторожевой пес болған мекен білмейм. Идерәші ишмада Олабайның башқа өтке хүжім етуі турында білелер. Қозаның Совет районы хакиметіне хат юллағаннар. Біз алардан
сырыбыз бізге болышырға, татырға шол бездомных животных, шол хозяинның привлечь к ответственности. Фото, видео, материалы на джиеп, участковый ларга без тапшырға есеп. Мындағы халы куркыныш хәлінің қабатлануынан куркып яшей. Алабайны табып, аны ышанышлы бәйдә тұтуларын, әхужасы болса, бұл кішіні жауаплылыққа тартуларын тілейлер. Алия Сабирова, Роман Фенин, Яңа Асыр каналы. Дәвам итәбез. Бүген Менделеевскийда яшәүчеләр Эдуард Шәрәфиев белән очрашты. Дәүләт Советы депутаты күптән түгел махсус хәрби операциядан кайтты. Анда ул контракт буенча ноябрьдә киткән иде. Мәдәният сарайына ветераннар, мәктәп укучылары, өлеш мобилизация буенча алынучыларның якыннары һәм туганнары килгән. Эдуард Шәрәфиев СВОдагы хезмәте турында сөйләде. Сорауларга җавап бирде. Шәрәфиев алга таба депутат эшенә кайтачак һәм егетләребезгә гуманитар ярдәм итү эше белән дә шөгыльләнәчәк. Бүген Менделеевскийдан Донбасста яшәүче ләргә һәм хәрбиләргә кирәк яраклар җибәрделәр. Анда УАЗ машинасы да бар. Основной целью задачи моей было это более широко и глубоко узнать те потребности, которые есть перед нашими бойцами. Минем төп максатым ондагы егетләргә беренче чиратта нәрсәләр кирәген белү иде. Гуманитар ярдәмне илтү бер әйбер, ә менә аны үзен кабул итү бөтенләй башка. Минем икесен дә эшләп караганым бар. Шуңа күрә мин хәзер бу процессны яхшы беләм. Бүгін Рустам Миңнеханов энергетикларға бағышланған мемориалға шешеклер салды. Әлігі хайкәл Қазанның энергетик университеті янында орнашқан. Оны 3 йыл әлік ашқаннар иді. Ол илдә тормақ үсішіне өзіннен зур өліш күрткен білгішлерге бағышланы. Татарстан студентлары уйлап тапкан проектларны тормышка ашыру өчен айрым система булдырылачак. Бу хакта бүген цифрлы үсешкә ярдәм берлегенең киңәйтелгән утырышында сөйләштеләр. Белгечләр Казан дәүләт энергетик университетында җыелды. Фикер алышуда Рөстәм Миңнеханов катнаша. Татарстан рәисенә берничә кызыклы проектны күрсәттеләр. Россия икътисады өчен үзебезнең проектлар бик мөһим, айрыша бүгенге санкцияле шартларда, дип белдерде республика рәисе. Алдынгы карашлы яшьләр белән Илдар Сафиуллин аралашты. Казан дәүләт мәдәният институты студенты Наилә Әхмәдуллина милли бизәкле шамаил һәм туғралар ясауның заманча ысулын уйлап тапкан. Шулай туры килде милли мәдәниятләр һәм ғөрф-ғәдәтләр йылында ул республика күләмендәге чарада тәкъдим ителә. Оңарчы Наилә үз стартабы белән ил дәрәҗәсендәге конкурста җиңү яулап 1 миллион сум акча белән бүләкләнгән. Элекеге әйберләр алар хәзер андый ук актуаль түгел. Интерьерда кулланырга да алар инде алай ук матур да түгелдер. Шуңа күрә без заманлаштырып, матур итеп аларны кешелек Яшьләрнең төрле проектлары белән Рөстәм Миңнеханов та танышты. Бу Казан дәүләт энергетика университеты студентлары хезмәте. Разряжение и зарядка. Да, у нас тоже батарея. Биредә Россия күләм чараларда югары бәяләнгән эшләрнең кайберләре генә Татарстанның 129 кешесе студент стартабы дип аталучы конкурста лауреат булды. Аларның һәммәсенә дә 1 миллион сум акча бирелгән. Менә әлеге җайланманы Казанның аграр университетында уйлап тапканнар. Аның эшчәнлеге бик гади, менә шы сыердан аңлашылганча зур мегафермаларда терлекләр алдына салынган азык-төлек әрәм булмасын өчен ул аларны менә шулай махсус хәрәкәтләр белән якынгарак китереп тора. Бу беренчә кешенең эшен алыштыра дигән сүз. Белгечләр әйтүенчә, сыерлар аннан һичкенә дә курыкмый, чөнки ул бернинди тавышсыз эшли. Андый әйберләр Франциядан сатып алына, 10 миллионнан безнең бу эш 5 миллионга хәтле экономия ясарга, ярты бәягә шундый ук әйберне ясап куярга була. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, хәзер Россия галимнәре җиң сызганып үзебезнең алдынгы проектларны булдыру юнәлешендә эшләргә тиеш. Бу ил күләмендә куелган максат. Икътисадта мондый эшләргә ихтыяҗ бик зур. Аларга игътибарны арттырырга кирәк. Недавно мы все отметили День российской науки и убедились, что новые знания, технологии, которые создают наши ученые, в ряде областей соответствуют мировому уровню. Однако, несмотря на некоторые успехи, многие научно-технические результаты остаются на бумаге, не доходя до стадии массового производства. Яшьләргә заманча проектларын тормышка ашыруда ярдәм итү өчен Татарстанда аерым система булдырачаклар. Аның нигезендә дәүләт органнары, югары уку йортлары, предприятиеләр, венчур фонды бергәләп эшләргә тиеш. Фәнни ашышлар тар даирәдә генә калмасын, аларга киң кулланылыш табу мөһим дип белгечләр. Үзләре тәкъдим иткәч, алар үзләре ярдәм итә, шуның өчен аның чыгышы, аның нәтиҗәсе
зурак болар деп ойлайбыз. Яғни студентқа нәрсе деп ойлап тұрасыз, конкретно заказ бойынша ішіл. Айы дұрыстан да дұрыс айтасыз. Анда әлік нәрсе ойлап табалар оқиятында, анда тұрмышқа іштіра башшылар, ал бір сәне керек тұр. Андар енді, я өлім қалында қалыра керек, я мақұрдылыра керек, я нәрселер керек. Бұл күнде әзірек, бұл бүтін еш екінші тілірек башланды. Қойбір жоғары оқу йұртларында ойлап табылған проектлар білен енді қазірден қызықсыны зор. Бақшашылық шеркетлері деп айтабыз. Олар біне біре-біре өзлерігіне ішлемесіндер, біне бір ойрым платформада бір-бірсі білен ілімтеге кіру мүмкінліклерін тудыра тұрған. Біне бұл шынды стартап. Қазір Татарстан Республикасының түрлі-түрлі фондлары мүрәжағат еттілер. Қолануы керек. Міне, ең зор вопрос шында енді. Тек ятмасын. Да, тек ятмасын. Әйтерлеске керегені бүтін проектларда мұж бітір мұрқашы бітмес. Ол бейт көбірек ешлер шын білен шығалдарына башласа, аны сифаты да екінші боланлары. Олдыңғы қорашылы еш ғолимлерге ил көлемедегі конкурсларда ешірақ қотнашырға кенеш етелер. Тезден студент стартапының үшінші этабы башланы. Онда ғым мигрант фонды 1 миллиард ярым сум болашақ. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңоғы Сыр каналы. Көп фатырлы йортларына түсекләндіру қиметләнерге мүмкін. Башқарыла тұрған ішілер есімлігіне төбеге вентиляция қойу, тұштан йорт диварын жылыту, қолланған су, жылылық, электр көлемін автомат рәуште есепли тұрған жайланмалар орнаштыру үстәлі ықтималы бар. Бұзгар ішілеріне бүгін Дәулет Советының тұрақ саясаты һәм инфраструктура үсіші комитеті депутатлары хуплады. Олар Қазанның автотранспорт техникумында жиылды һәм мұнда юл транспорт тармағында болған проблемаларға да құлақ салды. Яңғыраған фикір тәқдимнер турында Олия Хайрдин. Станокның қуаты тауышына мұнда көптен көніккенлер. Студентларының сызымға қорап деталь ясауын бүгін ұстазларығына түгіл депутатлар да күзеті. Бұл стақанада токарь һәм фрезеровщиклар әзірлейлер. Импортны алмаштыру мұннан башлана дейлер. Бұлар өзілер құлар білен үйренелер станок тәшілерге балты ғади элементларына ғади запасын шәсі есарға үйренелер. Тілепкелері ешілер бұлар мұнан башқалалары алар, олалар вадитіл шырокі профилалар. Қазанның автотранспорт техникумында 7 білгішілік бойынша 1300 студент білім ала. Олар мұнда двигателлер түзету, ек машиналарын ерту ұсталығын, хәм хәтті локомотив машинисті хүнерін өзәштірі. Студентлар хәрбір машинаны уақ деталіна қадар үйрені. Заманша техник базыда білім алу үшін оңай шартлар болдырылған. Бүгін оларыны депутатлар да көрді. Мұнда мен бек үші, шынки біз компьютерден қарамайбыз, а шынап, вәш тәтіп, қарайбыз өзіміз. Өзіміз инструментларына да тап, машиналарына ремонтлайбыз. Күн қодағында тұрған сұраулар бойынша комитет отырышында фикір алыштылар. Біріншісі, республиканың капиталь түзіклендіру законына кіртілесі өзгерішлер. Олар қобыл етілсе, ішлер есімлігі зұраяшақ. Әйтек, түзішілер түбе епқанда ондағы жилету системысында яңартырға тиеш бола. Бұл әлі шутланмаған. Ғымымен Татарстан халқына, ғымымен собственникларға, мұна бұл квартирларының собственникларына, бұл мәсел, ақша жию мәселесінде бик түгел болырға керек, һәм мұна гүл түгел өтерге керек. Татарстанда бұйыл 92 йұрт капиталь түзіклендірілешек. Мұна бюджеттан 223 миллион сум ақша бөліп берілген. Көп фатырлы йұртларда ешевшілерінің проблемалары да тезірек хәл етілерге мүмкін. Оларының мәнфәғатлерін йоқлар үшін йоқын келешекте йұрт рейсіне ұшанышнеме керек болмасқа тиеш. Халықның көпшілігі тарафынан қабыл етілген қорарда жетешек. Бүгін бұл өзгерішіні депутатлар құплады. Если решение собрания состоялось, фатир хужалары өзара келешіп шул қорарны қабыл етелер екен, мұнда енді шанышнеме керек болмайышақ. Бұ алға барыда зұр адым. Чүнкі шанышнемелеріні жиып ерігіне де көп вақытын ала. Ә бір жиылып ортақ фикірге келу жиңлірек. Бүгін Татарстанда юл транспорт тормағы білгішлерін 99 ұқу ұйышмасы әзірлей. Ел сайын яқынша 8 мін білгіш ұқытып шығаралар. Әмә проблемалары да бар. Еш ұстазларыны жәліп етерге, мадди техник базыны яңартырға, тулай тұрақларыны түзіклендірерге керек. Есть желающие ребята из регионов ближайших. Яқын түбәклерден келіп, мұнда білім алырға тілеушілер көп, әмә тулай тұрақлар юқ. Болғанында да яшерлік түгел, ремонт керек. Депутатларға зарыбызын айттік. Келесі отырышта бұл мәселеге иқтибар етербіз деп ұшандырдылар. Обсудить вопрос капитального ремонта общежитий и параллельно затронуть строительство новых общежитий. Комитетінің келесі отырышы шулай ұқ кеңейтілген форматта ұзашақ. Бұлған сұрауларға тулы жауап берер үшін олар Дәулет Советінің мәғариф бойынша комитеті ағзылар. Олия Хайрдинова, Данил Филатов, Яңағы Сыр каналы.
Білім беру тормағының негізі қоқшаған майлы мәктептен кетіп, үйлерінде әтиенелері білен, ейсе онлайн оқи башлаған балалар соны Татарстанда елдан ел арта. Бұл хақта бүгін Реальный время интернет газетсі өзі. Рустем Миңніханов Татарстандағы олдынғылар харекетінің координация советін жетеклейшек. Советіні болдыру турындағы указыны ол бүгін имзалады. Бұл совет харекетке тілектешілік көрсетешек. Шулай ұстазлар білен ішілеу, ешлерінің сәлетін ашуға үстінлік берірге ойлайлар. Рустем Миңніханов жетекшілігіндегі отырыш кем дегенде елға екі тапқыр өткерлерге тиіш бола. Бұл бірлікке Шулай ұқы республика хүкіметі рейсі орынбасары Ләйла Фазлыева, мәдениет, мәғариф, спорт, финанслар һәм яшьләр эшләре буенча министрлар керде. Олдынғылар харекетінің түбек бүлігі рейсі етіп, әлікігі яшлер ішілері министра Тимур Сүлейманов білгіленген еді. Татарстанның энергетика тормағы үшін нешік еқшіртіп бұла. Бұл хақта бүгін Рустем Миңніханов бірдем энергетика системасы операторы жетекшісі Федор Апачи білен ұшырашып сүйлешті. Елдегі ең зұр энергетика системаларының бірсі Татарстанда орнашқанды Рустем Миңніханов. 2022 елда ұйышмаларының электрні файдалану көлемі артқан. Өз энергетика система бұзынан ұғыту үстінліклі бұрыш дейіл. Федор Апачи сөзлерінше Татарстанның энергосистемасы былтырғы көрсеткішлер бойынша елде 5-ші орынны били. Татарстанның әлігі тормағы шенлігін еқшірту үшін еңа цифралы қорарлар қобыл етуді, олдынғылар ретінде бұлуында белгілі бұттілер. Рустем Миңніханов Куйбышев есіміндегі флотының ремонт базасы директорлар советі рейсі Сергей Фофанов білен де ұшырашты. Олар ұйышманың ішенлігін жейілдіру, һәм башқа предприятиелер білен қызметтәшілікіні орттыру йоллары турында сөйлешті. Сутнылар ремонтлау базасы Куйбышев сусақлаушының ең кең орнында орнашқан. Ол 13 гектар мейданны бәйләп тұра, һәм бүтін Иділіні құратты бөгіне қызмет көрсетті. 18 майда Татарстан башқаласында Россия Ислам дүниесі Қозан форумы ашылашақ. Ол президент Владимир Путин қорары негізінде бұйылдан федераль дәрежеде ұйыштырыла башлай. Иқтисады форумны ұйыштыру комитетін Россия хүкіметі рейсі орынбасары Марат Хуснуллин жетекли. Қозанға келген делегатлар холығыра қызметтешілік, туризм, ислам финанслары, халал индустриясы һәм башқа йөнәлішлер бойынша ішлікілі ұшырашулар уздырашақ. Оңа БДБ елләрі, Яқын Күншығыш, Азия һәм Африкадан делегациялар шақырулы. Түп мақсат Россия һәм ислам илләре арасында сәүдә иқтисади, фәнни, социаль һәм мәдәни элемтәләрне нығыту. Мондый форум быйыл 14-нче тапкыр уздырыла. Мы видим, что действительно эта площадка полезная. Она работает на экономику не только Татарстан, но и всей страны. Бұл майданшықның нәтижелі болуын көрдік. Ол Татарстан ғана түгіл, ғымымен Россия иқтисады үшін яңа мүмкінліклер болдыра. Келешілер түзілі контрактларға қол қойыла, партнерлар табыла. Өзі біздің продукцияны шетелдерге шығару турында да сөйлесешек біз. Ислам банкинге халал көз көрсеткішлері барлық өлкелерінде құлаштарға тырышабыз. Халықара шара барышында 20 май күні халал ярминка ұйыштырылашақ, ислам модасы көрсетілешек. 21 майда қонақлар Изгі Бұлғар жиынына бара. Есіңізге түсіребіз, бұл күні Идел бойы Бұлғар дәулетінде ислам дінін ресми қабыл етуіне белгілеп өтелер. Узған ел оның 1100 жылдығы федераль дәрежеде уздырылды. Биыл Бұлғар жиынына деп Мұхаммед пайғамбардың шәхси әйберлерін алып келешекләр. Бір аманат, ол да болса пайғамбарымыздың сақалы, ол Бұлғарда соқлана. Бәлкі кімдер білмей, 15-ші елда ол біздің Бұлғарға көшті. 1893 елда Абдулхамид, Султан Абдулхамид, Мухаммад Яр Султанов деген біздің мүфтиімізге аны бөлек еді. Һәм шул уақыттан бірлі ол Ресейде Уфада сақланды, қазіргі уақытта ол Бұлғарда сақлана. Башқа аманатларға келгенде біз оларны жиырбыз. Қойбір аманатлар Мәдинадан, Тағистаннан, Эмираттан. Енді жиып 11 аманат, 11 реликвия болып, иншалла кетермекші болабыз бұл. Бүгін халықара китап бөлек ету күні. Милли китапханада республикада яшаушылар бір-бірсіне китап берішті. Біреулер өзләре белән дөнья кезген басмаларын алып келген. Әйтек, Истанбулдан әйләнеп қайтқан китаплар бар. Кайбіреулер исә оқиса әсәрінің геройларын түшінде көрген. Әкімдәдер белгілі бір фильмні қарағаннан соң оның сюжеті негізендә ятқан китапны оқу теләге уянған. Милли китапханага башқалар белән бөлешу үшін түрлі басмаларына, шулай ақ пластинка һәм кассеталарына атна дәвамында алып килергә мөмкин. Көп кішінің, мәселен, менің де, бәлкі мен ойлаймын, тамашашылардың да үйінде китап кештелері бардыранда тегі үрияңа әлі тұтылмаған китаплар өзі уақытын күтіп ята. Һәм алар әкімдір аны оқырға тілей. Ол китап күтіп ятмасын,
яны китапханага алып килеп бирергә кирәк, яисә менә шушындый безнең китап свободында китап алмашы акциясендә менә ул китапны башкасына алмаштырып була. Отнаның икенче көне шундый хәбәрләр алып килде. Рекламадан соң һава торышы турында мәгълүмат фаразлар белән бүген Эльвина Насыйбуллина таныштыра. Тормыш кешене гел сайлау алдына куя. Кәрим Тинчурин театрында премьера «Ашина» 18 февраль кичке сәгать 5-тә. Яш чикләве 12+. Он жизнь, он сизнь, февраль, да, Окбар скреш сарайнда, Муса Жалил истелегне креш буенча республика ярышлары. Башлана сәгат 9-да. Кертулеусіз. Крешчілеріміз үшін жанатырға рәхим итегіз. В феврале «Джиликанавто» объявляет дни рекордных выгод. На весь модельный ряд «Джили» честная выгода до 690 тысяч рублей. Сдайте свой автомобиль и уезжайте на новом «Джили». «Канавто» 230-30-30. Татарстанның зауқлы, қобатланмас композиторы Эльмир Низамов сізні өзінің концертына шақыра. Қатнашалар Эльмира Калимулина, Олина Шарипжанова, Илюса Хужина, Сайда Мухамеджанова, Ильги Шейх Разиев, Эльза Заяри, Артур Исламов, Ильгиз Мухаддинов, Татарстанның халық шағыры Ринат Харис һәм башқалар. 17 февраль «Пирамида», билетлар кассир.ру һәм билетон кассаларында. С добавкой из травурни «Сушка» куры несутся зимой, как летом. Елның иң шаулы, мәртәбәле Гүзәл Уразова концертлары. 10-ші һәм 11-ші февраль Оренбург, 14-ші Саратау, 16-сы 17-сі Венза, 19-сы Саранск, 21-і Сызры, 22-сі Тольятти, 23-ші һәм 24-сі Самара, 25-ші Ульян. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Республикада циклон хакимлек итә, һәм безнең якларда сизелерлек үзгәрешләр көтелми. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүмәте буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы, азнакайда яум-төшем ихтималы зур, температура 8 градус тирәсе булачак. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама яршылы, Алабугада кар фаразлана уртача 8 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, әгәрҗе Менделеевский даурыны белән кар көтелә, температура 8 градус тирәсе булачак. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, яум-төшем ихтималы зур, уртача 7 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава, кар явачак дип фаразлана, 7 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук кар көтелә, 7 градуска кадәр салкын. Киләсе тәүлектә һава торышында үзгәрешләр фаразланмый. Юлларда бозлавык, бик ихтибарлы һәм сак булыгыз. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Виноградный напиток «Эмис» укрепляет тонус, повышает силы и делится энергией. Признан лучшим продуктом 2022 года. «Эмис» – прекрасный подарок для всех членов семьи. «Эмис» – езем жимыши виноградның кора сортлары файдасы бір ішімлікте. Файданы икілеті арттырабыз деген тәғдим де бар. Бір тортма «Эмис» таврическин алсағыз, бір тортма лимонад бүлекке булашақ. Рамазан айында өзігізні шисталық білен тулыландырығыз. Башкалабыз Казанда алмашынучан булутлы һава, яум-төшем көтелә, 7 градуска кадәр салкын. Җил төньяк көнчыгыштан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыш тормыш адымлылыгы 89%. Җирнең магнит каратыныш
Ретроспектива антиквар галереясы бұрынғы тоттар безәні әйберлерін һәм оларының детальләрін шулай ук антиквар әйберлеріне сотып ола. Бик қиммәт бәйеден галереяның адресы. Қозан, Короченко урамы 22-ші йорт, Тимирюл вокзалы янында. Телефон 89600-41-23-41. Бүгінгі мені шулар еді. Студияда Ильвина Насыбулина. Сау сәлемет болығыз.